Шымкентте кенеге қарсы дезинфекциялық жұмыстар қызып тұр. Ветеринарлар қала аумағындағы қора жайларды тегіс залалсыздандыруда. Тақырыпты тілші толықтырады. Үшінші мегаполисті түліктілетіп, несібе айыратындар көп, соңғы жылдары ет сүт өндіретін шаруаларға атар артқан, жалпы қора жайлармен оған жапсарлас аумақтар 1 900 000 шаршы метрді құрайды. Мамандар осы аумақты жылына 2 рет залалсыздандырады. Сосын тағы да оған қосымша мал суатта үйірінде 375 350 шаршы метр сол аумақтарды біз жылда 2 мезгіл дезинфекция жұмыстарын жүргіземіз кенеге қарсы. Бүгінгі таңға осы бізде өзі Шымкент қаласы бойынша ветеринарлық қызметте 6 автокөлігіміз бар, ыңғайластырылған мынау дубке. Соның 2 автокөлік Абай ауданында, 2-і Қаратау ауданында, Әл-Фараби мен Еңбекші ауданында малдың аздау болғанының есебінен бір машина, 6 машинамыз жұмыс жасайды. Онда 18 мамандар жұмыс жасайды, дезинфекция жұмыстары. Дезинфекция қора жайларға ғана емес, ірі қара мен уақ малдарға да жасалады. Жылғы сиыр шошқаға арнайы құралдармен дәрі бүркейді. Ал қой ешкі дезинфекциялық бассейнге тоқытылады. Мемлекет қаржысынан жүргізілетін дәрілеу жұмыстары шаруаларға демеу болып тұр. Жылда 2 мәрте күзде, көктемде 200 жасалды. Қазіргісі мынау ең жікірәл мен шомылдар бұл кенеге қарсы. Қораның іш жақтарында жаңағы пудра мен ақ сомын дәрілейді. Бұның бәрі астанау кенеге қарсы. Кене бар бізде малдан сол үшін. Өте жақсы жасалады. Шымкентте 96 000 астам ірі қара бар. Уақ малдың өзі 103 000 бастан асады. Бүгінгі таңда түліктің 60%-дан астамына дәрілеу жұмыстары жүргізілген. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Олжас Байтуов, жаңалықтар.